Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Бағзет, және менің қасымда Асылжан. Достар, біз бүгін бомждың өмірін бірінші бөлім түсіретін боламыз. Егер сіздерге ұнап жатса, біз Сотталушы, сіз бүгіннен бастап 20 жыл бойы қаңғыбас болып өмір сүресіз. Сот шешімі осындай. Не? Жоқ, жоқ, бұлай болмайды, жоқ. Дәл осылай. Олай болса, сот мырза, мен үйлерімді бір көріп қойсам, рұқсат бересіз ба? Жарайды. Жарайды, мен кеттім. Жоқ, енді бомж боламыз, достар. Қашып кетуші болмаңыз. Ей, мына сот ақымақ па? Қалай қашып кетемін мен? Жоқ, менің квартирам. Үйде ешкім жоқ кезде бір қарап алайын, олар бүгін кеткен шығар. Үйім қарап алайын. Квартира. Мына жақтарда бөлмем бар еді квартирада. Компьютері қоспағандар, мен 20 жылдан кейін қайтып келемін. Қонақтармен отырып жүремін, ұйықтайтын жарайды, мен кеттім. Өзім екінші үйді көріп қойсайын. Квартираны көрдім, квартира өзі тұр. Кілтті құлыптап кетейін сыртынан. Кілт тастайын. Енді екінші үйіме барайын. Екінші үйім вообще алыс қой. Мына жақсы екен көлеңкі. Бірақ қатты көлеңкі екен. Ойбай, ойбай. Үйім. Менің үйім. Қош бол. Ой, мен кеттім. Мен не істеймін енді? Не істеймін? Қой, ұйықтайын. Итім, кел, ұйықтаймыз. Мына жаңбыр жауып кетпесе болды түнімен. Ұйықтайын осы жерде енді. Ұйықтайық. Адам болды ғой. Бар, қарным ашты, не істеймін? Қарным ашты, не істесем? Бөтелкелерді шашып тастапты бұлар. Маған керек не керек болса өздері жинасын. Ой, қарным ай. Қарным ашты. Магазинде алыс. Ох. Ой, қарным ашты. Ана жақта сап-сары адам тұр екен, не істеймін? Бірдеңе сұрасам ба екен? Бөтелке аламыз, бөтелке. А, не дейді, не дейді? Бөтелке аламыз, бөтелке. Келіңіздер, бөтелке аламыз. Не дейсіз, не дейсіз? Бөтелке? Бөтелке аламыз. Қанша теңгеден? Бір бөтелке қанша теңгеден? 2. Болды, аламын мен. Сәл күтіңіз, мен келем. Тезірек келіңіз. Иә. Ой, ой, жүгірейін, жүгірейін. Бөтелке, бөтелке аламыз. Ой. Енді сөйтіп күн көре тұру керек біраз. Амалдап. Ойбай, қарным ашты. Неменеге бір алыс жерді тауып алдым, ей. Көпірдің айналасына бөтелкелер шашып кеткен қарасай. Жақсы болды мына бөтелкелер шашып кеткен. О. Түсіндіріп қояйын мен. 2 бөтелке, 3, 4 бөтелке, 5 бөтелке бар. О, бізде 5 бөтелке болды. Қой, 5 бөтелке жетіп қалар. 10 теңге бере ма бізге? О, тамақ жейтін болды. Мен келе жатырмын. Тамақ жейміз қазір. Кеттік, кірейік. О, өтетке қайсысына қайсының ішіне салайын? Қай, қайсы, қайға қояйын? Не, сандыққа саласың. Жарайды. 10 теңге алдың ба, иә, сонда? Иә, 10 теңге аласыз. 1, 8, 2 теңге ғой. Ой, 14 теңге қойыппын. Міне, 10 теңге алдым. Так, енді мынау дүкен екен. Не алдың? Қазір. Bir нәрсе керек па? Қарным ашты да менің. Менің Не, қарным мына ашып жатыр. мына О, әкеліңіз. Оны алмазный кирка қаншадан? Жақсы. Міне мынау. 1 теңге. О, сатып аламын. Мен қазір 1 теңге қойып кетемін. Ой, кешіріңіз, жаңа қойып. А, ет, тота. Өзіме керек. Жарайды, О, енді біз шахтер боламыз. Қайда барсам? Ана кафе. Мүмкін сол жақтарда қоршар жатар. Қазай. Тыныш, тыныш, тыныш. Көріп қоймасын, көріп қоймасын егер. О. Ішінде адам бар ма екен? О, бірден таптым. Жақсы болды ғой. Енді осыларды өткіземін, ақша тауып күн көремін. О. О, железо. О, алтындар. Ей, мен қалай шығамын енді төбеге? Ей, итім, қашсай. Ох, шықтым ау, енді не істесем екен? Не істеймін енді? Мыналарды қайда өткіземін? Шахтерім айтпақшы, осыларды үй соқсам болады. Саламатсыз. Сәлеметсіз. Сіздерде пеш бар ма екен? Пеш. Пеш? Жоқ. Шынымен Пеш жоқ. жоқ. Тек қана тамақ сондайлар бар. Жарайды. Мен қарным ашты, бір тамақ алайын. Ей, кешіріңіз, ай. Ей, кешіріңіз. А, болды. Ұрмаңыз мен. А, болды, ұрмаңыз. Итіңізге қарамайсыз ба? Кешіріңіз, Не алдыңыз? нандан. Мынау итіңізге не болды? Мына нанды алайын мен. Ұрмаңыз. Мынау итіңіз Ой. маған түсіп жатыр ғой. Кәл, мен бұны өлтіремін. Ей, ақымақ ит. Ұрсаңызшы бұны. Мен Ей, ұрмай ақымақ жатырмын ит. ғой. Өлтірсек болды. Болды. Ой, кешіріңіз. Мен бір нан алдым. Нан алдыңыз ба? Бір нан алдым. Ақша Салдым, салдым. Ох, мен қарным тойған жоқ әлі сәл. О, қарным ашып жатыр сәл сәл. Рудалар қабылдаймыз. О, Руда. Руда қабылдайсыздар ма? Қабылдаймыз. Қабылдайсыздар ма руда? Иә, қабылдаймыз. О, ондай болса міне сіздерге руда міне. Tamam. Алыңыз. Маған не бересіз? Өзіңіз көріңіз ішті. Хан сарайын. Өзіңіз білесіз не алуыңыз. Міне руда. Менде бар руда. Мен алып алайын. Не, кіріңіз. Хан қайда, хан? Хан қазір бір жерге шығып кеткен. Күте тұрыңыз. Әскерлері жоқ екен әзірше. Немене соғысқа аттанып кеткенде сол ма? Жоқ, олар бір жерге шығып кеткен шарасы. Негізі маған қару керек еді. Бізде Мына жақта қару бар екен. қайдасыз? Төбеде. Қай бөлмеде? Айта алмаймын. Мен ұрлықшымын. Ай. Сіз қайдасыз? Әй, мен қаштым. Жоқ, қазір. Ой, полициядан қорықпаймын мен. Мен өз үйімді қайтаруым керек. Ойбай, аяғым, аяғым. Кел, шайқасасың ба? Мен түсіп кеттім секіріп. Е, шайқасасың ба? Қазір Қолыма ұстай алмаймын. Секіре ал, шамаң келсе. Секіре аламын мен. Мен ұрлықшымын, мен ұрлықшымын. Кәне, қайдасың? Е, міне мен мындамын. Ой, қорқақ. Артыңдамын. Артыңдамын, ақымақ. Бері кел. Келсең кел, шығасың ба не? Уа! Жоқ, атуға болмайды. Ата, мен сені өлтіремін. Мен сені өлтіремін қазір, полицияға айтамын. Қаш, қаш, ойбай, ойбай, қаштым, қаштым. Қаштым, қаштым, қаштым. Ей, тоқта, бері кел. Қаштым. Бері кел дедім А, саған. қаштым жоқ. Кет ай, бәрі мені ұстай алмайсың. Бүгін күнім сәтті өтуде. Ха-ха. Ертең не істеймін енді? Тығыл, тығыл, қой. Тығылдым. Қой, тығыл, қой. Мына бір нәрсе тұр ғой. А, ұсталдым ба? Кел ал, мә, мен сені өзім қалдырып қоямын енді сен. Мә, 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 мә. Мә, мен сені өлтірдім. Енді мен тығылайын. Қой, тығылайын, қайда тығыламын? Қайда тығыламын мен? Боқ қойса не істеймін, мен қайтамын. Енді түрмеге отырамын ғой боқ қойса. Жоқ, тығылатын жер табу керек. Қайда тығыламын мен енді? Мені өлтірді. Мына үйде боқ қояды ғой адамдар. Мына үйге қойып шығар. О, мына аяқ киім кие алмаймын. Жаман, жаман. Бас. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Аяқталды. Егер сіздерге бірінші видео ұнаса, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.